Аса қадірлі елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Мен Ербол Дәулетбек, Қазақстан Республикасының азаматымын. Қазақтың басына төнген жерден ауыр осы бір қасірет сізге ашық хат жолдауыма мәжбүрлеп отыр. Ел болдық, егемен болдық, азат болдық. Қара күндер келмеске кетті деп жүргенбіз. Жоқ. Біз көретін қасірет әлі таусылмаған екен. Бұл Қытайдағы қазақтардың басына түскен нәубет. Білген адамға жер бетіндегі бар қазақтың қайғы қасіреті. Сіз бұл істі дүние қазақтарының өткен құрылтайында Германияда тұратын қандасымыз Өмірқан Алтынның аузынан естідіңіз. Одан бері де жылға жуық уақыт өтті. Қытай билігі Шинжаңдағы аз ұлттарға қаратқан жан түршігерлік жаныштау саясатының қысымын үдете түсті. Бауырларымыз өлтіріліп жатыр. Негізсіз сотталып жатыр. Саяси үйрену деген атпен үсті ашық түрмелерге тоғытылып жатыр. Қытайға барғандардың паспортын тартып алды. Соның салдарынан екі елде тірі жетім, тірі жесірлер пайда болды. Қазірде Қазақстанның азаматтығын алған қанша адамның Қытай түрмесінде екендігін ешкім де білмейді. Тірі жетім, тірі жесірлердің көз жасын көлде отырып жазған арыздар сізге жөнелтіліп жатыр. Дін мен тіл туралы ауыз ашпай-ақ қояйық. Әркім тек басының амандығы мен қайғы болып жатқан заман. Қабірлердің басындағы ай белгісін алғызып, алмағандарды үкімет адамдары барып кесіп алып жатыр. Жаназасыз жерленген сүйектерді қисап жоқ. Тірі емес, былайша айтқанда өлген адамда Қытайдың жазасынан қағыс қалмады. Намысымызға ең ауыр тигені қазақ отбасыларының еркегін саяси үйренулерге әкетіп, қаңғырған Қытайды әкеліп, енді осымен туыс боласың деп жатыр. Жер бетінде бұдан артық қорлау тәсілі бар ма? Бас қалқасынан айырылған тірі жесір ана, Асқар тауынан айырылған жаутаң көз бала. Ендігі жерде қызымыз Қытайдың күңі, ұлымыз Қытайдың құлы боп кете бармақ. Намысымыз тапталып жатыр. Аса қадірлі елбасы, сізден мен сияқты қазақтың намысты ұл қызына алдағы жерде не істеуіміз керек екендігі туралы ақыл керек. Ақылыңызды айтсаңыз. Намысқа шыдамай дерттен жарылып өлгенше бір қарекет жасайық. Бізге жол көрсетіңіз. Бұл бірінші талабым. Екіншіден, Қытай басшысына мынау қазаққа жасалып жатқан заңсыз жаныштауын тоқтату туралы өз тұғырыңызда тұрып қатаң ескерту жасауыңызды талап етемін. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Аса қадірлі елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Мен Ербол